سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله السلام عليكم Бүгінгі тақырыбымыз ораза жаман сөздерден тыят деген тақырыпта. Расында көретін болсақ, осы ораза адам баласын түрлі жаманшылықтардан тыяды. Өйткені өзі ораза ұстап жүрген адам басқа адамға зиян тигізуден, қолымен де, тілімен де зиян тигізуден аулақ жүреді. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассалям өзінің хадис шарифінде сізді егер ораза уақытыңызда біреу балағаттайтын болса, сөз тигізетін болса, сізге ауыр сөздер айтатын болса, мен оразамын деп айтыңыз дейді. Яғни, сізде соған қосылып, жамандап кетуге басқа қосылмастан, ораза екендігіңіз білдіріп, жаманшылықтан аулақ жүруіңіз керек екендігі әмір етілген. Бір күні бір оқиға болады. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассалям адамдардың баршасына ораза ұстаңдар деп әмір етеді. Және менен рұқсат болмайынша ауыздарыңды ашпаңдар дейді. Оразасын ашпаулары керек екендігін әмір етеді. Кешкі уақыт болған уақытта адамдар жеке-жеке келіп, Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассалямнан рұқсат сұрап жатады. Мен мені ораза ұстаған едім, аузымды ашсам рұқсат па дейді, аш деп рұқсат береді. Баршасына жеке-жеке рұқсат беріп жатады. Сонда тағы бір екі қыз ораза ұстаған болады, олар өздері келуге ұялғандықтан әкесін жібереді. Әкесі келіп, «Я Расулалла, екі қызым ораза ұстаған еді, солардың оразасын ашуына рұқсат беріңіз, өздері келуге ұялды» деп айтады. Сонда Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассалям ол кісіге айтады, «Сенің екі қызың ораза ұстаған жоқ» дейді. Өйткені олар кешке дейін ғайбат айтты, өсек айтты, басқалардың етін жеумен болды дейді. Сен одан да барып қыздарыңа айт, олар қолдарын ауыздарына салып өздерін қинап құссын деп айтты дейді. Әкесі үйіне барғаннан кейін қыздарына болған жайтты сөзбе сөз айтып береді, қалай болғандығын. Сонда олар өздерін қинап, саусақтарын ауыздарына салып құсқан уақытында кесек-кесек болып ауыздарына ет түсті дейді. Бұл нәрсені Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассалямға әкесі келіп жеткізеді. «Я Расулалла, осындай оқиға болды» дейді. Сонда Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассалям, «Егер олар өздерін солай қинап құспағанда, сол іштеріндегі ет тозақтан бір от болар еді өздеріне» дейді. Мінекей, бұл да әрине мұғжиза оқиғасы еді. Мұғжизалардың бірі болып табылады Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассалямның. Ендеше ораза ұстап жүріп, жаман сөздерден, өсек ғайбаттан адам тыйылмайтын болса, оның оразасынан пайда жоқ деген сөз. Өйткені сауабының баршасы кетіп, адам баласы қайта күнәға кіріп кетеді. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассалям өзінің хадис шарифінде, «Сендер жаман сөздерден, жаман істерден тыйылмайтын болсаңдар, сендердің аш жүргендіктеріңе Алла тағала мұқтаж емес» деген. Яғни адам Алла ризалығы үшін деп ораза ұстады ма, бүкіл жаманшылықтар тыю керек. Және жаман сөздерден тыйылу керек. Ең бірінші мәселе, адамға зиян тигізетіні адамның тілімен. Мысалы, хадис шарифтерде айтады, шынайы мұсылман өзге мұсылмандарға тілімен де, қолымен де зиян тигізбеген адам дейді. Неге тілімен және қолымен деп айтты? Өйткені тіл бірінші кетеді. Отырған жерде біреуге, біреудің сыртынан сөз айтып жіберуі мүмкін, біреуді ғайбатта жіберуі мүмкін. Я болмаса бұрын өткен бір жамандықтарын еске алып, бұл кісі мынандай нәрсе жасаған еді деп айтып жіберуі мүмкін. Мінекей, осы жаман сөздерден тыйылсын деген. Бірінші тілімен зиян келтіретін болғандықтан тілімен зиян келтірмеу деді. Ал одан кейінгі қолмен зиян келтіретін болғаннан кейін, соның қолмен зиян келтірмейтін адам шынайы мұсылман деп айтты. Ендеше осы бір айлық Рамазан айында адам жаман сөздерден тыйылып, өзін өзі нәпсісін тыйып үйренетін болса, міне сол уақытта адам жақсылыққа беттегені болады. Және Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассалямның саған тілімен тиіскен адамға, немесе жамандық жасаған адамға «мен оразамын» деп айт деуі «өзіңді ұста» деген сөз ол. Өзіңді ұста, тәрбиеле. Өйткені адам туа біткен данышпан болып, немесе туа біткен нәпсісін тыйған өте жақсы адамдардан, кемел адамдардан болып туылмайды. Бірақ өсе келе осы нәрселерін өзі тәрбиелеп, жаман іс-әрекеттерін қалдыру арқылы жақсылыққа жетеді. Ораза осы жамандықтардан тыйылу, жаман сөзден тыйылуға ең үлкен себеп. Құрметті көпшілік, ораза айында барынша тілімізге еге болайық. Өйткені адамның бар пәлесі тілден болады. Осы тілімізге еге болайық. Алла тағала оразаларымызды қабыл етсін. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатуху.